Өткен аптада елімізде 246 төтенше жағдай тіркелді. Оның 21-і табиғи сипатта болса, 225-і техногендік сипатта орын алды. Құтқарушылар тж орнына барлығы 1214 рет шығып, 441 адам құтқарды. Оның 71-і бала, ал 1540 адам эвакуацияланса, оның 169-ы бала. Айта кетейік, 112 құтқару қызметіне 168 мыңнан астам қоңырау келіп түсіп, 153 дауылды ескерту жіберілді. Өткен аптада ел бойынша министрлік құрамен 1214 шығу болды. Оның ішінде өрт жағдайында 219, 375 жану оқиғасына, 443 авариялық құтқару жұмыстары, 27 іздестіру құтқару жұмыстары. Апаттардан 441 адам құтқарылды, оның ішінде 71 бала. 1540 адам қауіпсіз жерге көшірілді, оның ішінде 169 бала. Өткен аптаға қарағанда шығулар саны 2%, ал адамдарды қауіпсіз жерге көшіру 21%-ға көбейген. Осы аптада 246 төтенше жағдай тіркелді, оның ішінде 21 табиғи және 225 техногендік сипатта. Бұл көрсеткіш ел аумағы бойынша 6%-ға азайды. Жалпы ел бойынша 153 дауылды ескерту хабарламасы пысықталды, олар алгоритмге сәйкес барлық мемлекеттік органдарға жеткізілді. 11 өңірде дауылды ескертулер сақталуда. 112 және 101 телефондарына 168 мыңнан астам қоңырау түсті, оның ішінде шұғыл түрі 36 мың, шұғыл емес 131 мыңнан астам. Бұл көрсеткіш өткен аптаға қарағанда 21%-ға азайды. Қазіргі уақытта 3 төтенше жағдай бақылауда, онда әртүрлі авариялық құтқару және іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Төтенше жағдайлар министрлігі сіздерді қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырады. Біз үшін әр өмір маңызды.